Биыл елімізде екінші рет әкелер күні аталып өтті. Бұл мереке отбасы институтын нығайтып, ұрпақ тәрбиесіндегі әке рөлін айшықтауға арналған. Осыған орай облыс әкімдігінде арнайы жиын өтіп, айтары бар азаматтар ұсыныс пікірлерін ортаға салды. Бала әкеге қарап бой түзейді. Әке тәлімін алған адам өмірлік азық жинайды. Бірақ кейінгі жылдары шаңырағы шайқалып, шаттығы ортайған отбасылар көбейді. Жарына сүйу, ұл-қызына тіреу болар азаматтар азайды. Есесіне бала алдында берешегі көп, борышкер әкелер саны артып барады. Алимент мәселесі бар. Оны енді көптен бері көтеріп келе жатқан мәселе, біздің ұсынысымыз мемлекетте мемлекеттік алимент фондын құру. Өкінішке орай әлі түсінік жоқ бізде, қолдау жоқ, бірақ біз қоғаммен оны түсіндіре білеміз керек. Неге? Өйткені бала әкесі айырылысқаннан кейін бала ақшасы қалады, мүмкіндіксіз қалады, оған кім көмектеседі? Әкенің қас қабағы баланың бас сабағы деген тәмсіл бар. Жазушы Оларбек Нұрғалымұлы қазіргі қоғам дәстүрлі тәрбиеден ажырап барады деп алаңдайды. Сондықтан бүгінгі отбасылар дастархан басындағы әңгімеге абай болса дейді. Бүгінгі уақытқа өзіміз куәміз. Біздің дастарханда қандай әңгімелер айтылады. Әнші бишімен жаңағындай саясатта ары-бері сапырамыз сол кезде отырған кезде, кей кезде сол балалар ойлайтын шығар, бір қара түнек, бір болашағы бұлыңғыр бір дүниенің арасына еніп баратқандай сезім кешетін шығар деп. Сондықтан айтылатын қазақтың дастархан басындағы тәрбиесі деген өте маңызды дүние. Әкелердің беделі менен әкелердің жалпы орны, жауапкершілігі деген дүниелер кезек күттірмейтін мәселеге айналған уақытта көтеріліп отыр ғой деп ойлаймын. Сарапшылар сөзінше бүгінде әке мен бала арасында рухани жақындық жоқ, материалдық құндылық алға озған. Осы олқылықты жою мақсатында былтыр облыста әкелер кеңесі құрылып, жұмыс жүргізуде. Бала бойындағы жақсылық, жамандық қасиеттерін байқаса, қазақ оны ең бірінші әке мен ата тәрбиесінен көреді. Тегіне тартқан дейді. Әкесі сондай адам еді. Атасы жақсы адам, көрегенді бала ер адам тәрбиесін ауыз қалады. Өйткені әкесінің баласына қалдырған ең үлкен мұрасы оның жақсы тәрбиесі. Ал әке мектебіне өткен бала сол мұраға қиянат жасамаған. Алқалы жиында әке беделін арттыру, отбасы құндылықтарын құнттау жайы кеңінен талқыланды. Сондай ақ тәрбие мен түздің жұмысын теңдей ұстап, ұлағатты ұрпақ өсірген азаматтар облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Қозы көрпеш, Асыралы, Талғат Әлменов, Шапағат Жаппасбай, Қызылорда телеарнасы.